Саламатсыздар. Эфирде Мәжіліс Кейзет бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен, Индира Жылқайдарова. Осы аптада қандай заң жобалары қаралып мақұлданды? Депутаттардың бастамасымен әзірленген құжаттар ел өміріне нендей өзгерістер енгізбек? Толығырақ алдағы жарты сағатта баяндаймыз. Мемлекеттік сатып алудың тиімділігі артады. Жүйе жұмысы автоматтандырылып, адами фактор қысқартылады. Біздің сатып алу веб-порталы техникалық дайын. Оған қосымша функционал заң қабылданған орнататын боламыз. Зейнетақы жинақтарын мерзімнен бұрын алудың заңдық негіздемесі жасалды. Ядролық апат кезінде ТМД елдер арасында көмекті жедел ұсыну тәртібі айқындалды. Заң жобасы мәжілісте мақұлданды. Келісім ТМД елдер арасында ядролық авариялар мен оқыс оқиғалар жағдайларында жылдам көмек көрсету жөніндегі ынтымақтастықты дамытуға бағытталған. Мемлекеттік сатып алулардың 75% бір көзден келісім шарт жасасу арқылы жүзеге асырылады. Бұған тыйым салу қажет дейді тиісті заңға өзгеріс енгізген мәжіліс депутаттары. Жаңалықтарға толық құжат бірінші оқылымда осы аптада мақұлданды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, жаңа нормалар мемлекеттік сатып алу рәсімінің ашықтығын қамтамасыз етіп, сыбайлас жемқорлықтың алдын алады. Сала жұмысының тиімділігін арттыру мақсатында заң жобасына тағы қандай толықтырулар енгізілді. Тілшіміз тарқатсын. Мемлекеттік сатып алу саласын ашық ету президент тапсырмасы. Мемлекет басшысы жолдауында келтірген ресми дерекке сай, бірер жыл бұрын елімізде 4,4 триллион теңге көлемінде мемлекеттік сатып алу рәсімі өткізілген болса, оның 75% бір көзден келісімшарт жасасу арқылы орындалған. Демек, салада бәсекелестік жоқтың қасы. Мәжіліс депутаттары мемлекеттік сатып алуға қатысты үкімет ұсынған заң жобасына бірқатар түзету енгізді. Ең әуелі бір көзден келісім шарт жасасу мүмкіндігін алып тастау ұсынды. Некачественное планирование конкурсной документации. Конкурстық құжаттаманы сапасыз жоспарлаудың салдарынан көп келеңсіздіктер туады. Шенеуніктерге жүзеге аспаған мемлекеттік сатып алулар бойынша конкурс жариялап, кейін бір көзден келісім шарт жасай салу жеңіл. Осылайша өздеріне қажетті нәтижеге қол жеткізеді. Елдегі мемлекеттік сатып алудың көлемін ескеріп отырып, мұндайға жол беруге болмайды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында 2018 жылы мемлекеттік сатып алу көлемі 4,14 триллион теңгені құрағанын, оның 3,13 триллион теңгесі, яғни 75% бәсекеге қабілетсіз жолмен орындалған. Президент дұрыс айтып отыр. Шенеуніктердің оны өз пайдасына жаратуын тоқтату керек. Сол себепті депутаттар жүзеге аспаған мемлекеттік сатып алу бойынша бір көзден келісім жасау нормасын алып тастады. Согласно действующему закону, государственные закупки. Қазіргі қолданыстағы заңға сәйкес өткізілмей қалған мемлекеттік сатып алу бойынша және тапсырыс берушімен 52 негіз бойынша тікелей келісімге қол жеткізгенде бір көзден келісімшарт жасасу жүзеге асырылады. Депутаттар жаңа құжатта бір көзден келісімге келуді алып тастауды ұсынды. Ол норманы тек басқа балама әдіс болмаған кезде ғана қолданса болады деген толықтыруы бар. Қаржы министрлігі депутаттар енгізген түзетулермен толық келісіп отыр. Депутаттар сондай-ақ тапсырыс беруші тараптың бірінші басшысы мемлекеттік сатып алуға жауапты болуы тиіс дегенді толықтыру ұсынды. Мұны орындамаған басшылар 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде жауапкершілікке тартылмақ. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, заң жобасы мемлекеттік сатып алу рәсімінің ашықтығын қамтамасыз етіп, жемқорлық тәуекелдерін азайтпақ. Бүгінгі таңда мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыру мерзімі орташа есеппен 1,5 ай, 2 айға дейін созылып жатыр. Ал енді осы рәсімдердің созылуы келісім шарттардың уақытылы орындалуына және бюджет қаражатының игерілуіне үлкен кедергі келтіретінін бәріміз білеміз. Осыған байланысты аталған проблемаларды шешу мақсатында депутаттар мемлекеттік сатып алуды алдын ала жариялау секілді сатып алу кезеңін енгізуді ұсынып отыр. Менің сұрағым, сіз осы ұсынысқа қалай қарайсыз, қолдайсыз ба? Біздің сатып алу веб-порталы техникалық дайын, оған қосымша функционал заң қабылданған орнататын боламыз. Жалпы бұл конкурстық рәсімдердің қысқаруына әкелетін жақсы норма, себебі конкурстық негізгі құжаттамалар орналастырылғанға дейін 30 күн мерзім алдын ала осындай ақпарат жарияланатын болса, егер де конкурстық құжаттамаға өзгерістер енгізілмейтін болса,
негізгі конкурс жарияланғаннан кейін бұл 7 күн мерзім ішінде тиісті келісім шартты қабылдауға мүмкіндік береді. Бұл норманды біз толығымен қолдаймыз. Мәжілісмендер сондай-ақ мемлекеттік сатып алу саласында алдын ала сөз байласу фактілерінің алдын алу қажеттігін де алға тартты. Аукцион тәсілімен мемлекеттік сатып алуды әулетті өнім берушілер арасында сөз байласу фактілері бар. Әдетте сөз байласу бірінші кезеңнен өткен қатысушылар арасында аукцион басталар алдында жүргізіледі. Мұндай сөз байласуды болғызбау мақсатында депутаттар аукционға қатысушылардың есімдерін аукцион қорытындылары шығарылған кезде ғана белгілі болу үшін аукционды өткізу реттілігін қайта қарауды ұсынады. Айтыңызшы, мұндай тәсіл мүмкін бе? Ұсынылып отырған қазіргі норма ол тиімді, яғни аукционға қатысқан жаңағы қатысушылардың есімі жасырын болады. Сосын аукцион өткеннен кейін ең төменгі баға берілген конверт қана ашылады. Егер де ол қатысушы толығыменен сатып алу заңнамасына сәйкес келетін болса, алдындағы квалификациялық тәртіптерге, талаптарға барлығына сәйкес келетін болса, сол қатысушыменен тікелей келісімшарт жасасатын болады. Яғни қалған қатысушылардың аты-жөні сол үйге белгісіз қала береді. Мәжіліс төрағасы мемлекеттік сатып алу саласында басшылардың қызметін міндетті рейтингтік бағалау заң деңгейінде бекітілгеніне де назар аударды. Депутаттар мемлекет қаржысын тиімді игере алмаған шенеуніктердің есімі халыққа жария болуы тиіс деп санайды. Бұл мемлекет мүддесін сақтай отырып, ашық жұмыс істеуге жол ашады. Целях стимулирования первых руководителей государственных органов. Мемлекеттік органдардың басшыларын ынталандыру мақсатында бір көзден келісім жасау және қаржы үнемдеу үлесі, өзге де параметрлер бойынша оларды бағалау ұсынылды. Мұны орындауға осы құжат аясында қаржы министрлігінің өкілеттілігі жеткілікті ме? Қаржы министрлігі жыл сайын президент әкімшілігі мен үкіметке мемлекеттік органдар туралы толық есеп береді. Бюджет қаражатын пайдалану талаптарын кеңейту көзделген. Ал рейтингтік бағалау өкілеттігі президент әкімшілігіне берілмек. Заң жобасында үш заң өзгерістер мен толықтырулар енгізу ұсынылады. Және мыналар көзделеді. Негіздемелік келісімдер мен электрондық дүкен сияқты сатып алудың жаңа тәсілдерін енгізу арқылы мемлекеттік сатып алудың орталықтандыру, сатып алудың жаңа тәсілі рейтинг балдық жүйені қолданумен өткізетін конкурсты енгізу арқылы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендету. Осы саладағы сыбайлас жемқорлықты болдырмаудың жалғыз жолы бұл процеске адамның қатысуын болдырмау болып табылады. Осыған байланысты заң жобасында өнім беруші таңдау рәсімдерін толық автоматтандыру және мемлекеттік сатып алудың электрондық жүйесін мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерімен кеңінен интеграциялау арқылы рейтингтік балдық жүйе түрінде мемлекеттік сатып алу жүзеге асырудың жаңа тәсілін енгізу ұсынылады. Заң жобасы мүдделі мемлекеттік органдар мен қоғамдық бірлестік өкілдерінің пікірі ескеріле отырып мақұлданды. Жұмыс топтарында талқылау барысында 165 түзету келіп түскен. Зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын алудың заңдық негіздемесі жасалды. Мәжіліс депутаттары экономикалық өсімді қалпына келтіру туралы заң жобасына сенат енгізген түзетулерді мақұлдап, құжат қабылданды. Оған сәйкес жинақтың бір бөлігі тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емақысын төлеуге немесе жеке қаржы компанияларының басқаруына беріледі. Зейнетақысын кез келген азамат ала алады ма? Құжатқа ел әлеуетін дамытуға қатысты тағы қандай өзгерістер енгізілді? Мәжіліс қабырғасында өзге қандай заң жобалары мақұлданды? Тілші материалына зер салайық. Зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын алу көпшілік көңілінен шыққан бастама. 2021 жылдан бастап халық қордағы қаржысын емделуге жұмсап, баспана алумен қатар табыс көзіне айналдыралады. Яғни қаржы компаниясына басқаруға беруге құқылы. Мемлекет басшысының жолдауын жүзеге асыруға және экономикалық өсімді қалпына келтіру мақсатында мәжіліс депутаттары қажетті заң жобасын дайындады. Сенат енгізген бірқатар түзетулерді мақұлдап, құжатты қабылдады. Сондай-ақ, мәжіліс депутаттары атом энергиясының пайдалану мәселелеріне қатысты заңға өзгерістер енгізді. Осылайша радиациялық әрі ядролық физикалық қауіпсіздікке қайта сараптама жүргізу тәртібі айқындалды. Атом энергиясы пайдалану туралы қолданыстағы заңға сәйкес ядролық, радиациялық және ядролық физикалық қауіпсіздік сараптамасының аккредиттелген ұйымдар жиынтықта жүргізеді. Бұл сараптаманың бірыңғай түрі. Заң жобасында сараптамасын осы түрін жекелеген түрлерге, яғни ядролық, радиациялық және ядролық физикалық қауіпсіздік сараптамасын бөлу ұсынылады. Сондай-ақ оларды жиынтықта да жеке-жеке де жүргізу.
сараптама жүргізу туралы шешім қандай критерийлер негізінде? Бүгінгі дейін жиынтық түрде өтетін болатын қандай да бір объектіге қазіргі таңда біз оны бөлек-бөлек өткізуді ұсынып отырмыз. Жиынтық түрде сараптама бұл ядролық объектінің жаңадан салынған объектінің іске қосылуы кезінде өтеді. Қолданыстағы заңда қондырғылар, ядролық қондырғы және радиациялық қондырғы деп бөлінеді. Ядролық қондырғыларға ядролық және радиациялық сараптамалар жүргізеді. Ал радиациялық қондырғылар бұл кен орындары, уран кен орындары және радиоактивті элементтері бар медициналық мақсатта қолданатын қондырғылар. Бұларға ядролық сараптама өткізуін қажет жоқ. Заң жобасында халықтың радиациялық қауіпсіздігі саласындағы мемлекеттік саясатты сапалы іске асыру, атом энергиясын пайдалану объектілерінде жұмыс істейтін мамандарды ынталандыру мақсатында аттестаттаудан қайта өту құқығын беру, ядролық қондырғының жүйелерінде жобалау және пайдалану құжаттамасында өзгерістер болған жағдайда ғана қайта сараптама жүргізу сынды өзгерістер қарастырылған. Әрі қолданыстағы заңнамадағы қайшылықтарды жою көзделген. Ең алдымен халық пен қоршаған ортаның қауіпсіздігін қамтамасыз ету ісі басты назарға алынады. Сонымен қатар қосымша атом энергиясын пайдаланудың кейбір аспектілеріне назар аударғым келеді. Біздің елімізде аталған сала ресурстық салалар арасында ең перспективалы салалардың бірі болып табылады. Қазіргі кезде уран өндіру бойынша Қазақстан әлемдегі алдағы мемлекеттер қатарынан табылады. Сонымен қатар мәжілістің жалпы отырысында ядролық апат кезінде ТМД елдер арасында көмекті жедел ұсыну тәртібі айқындалды. Жаңа келісім радиациялық қауіп төнген жағдайында мамандандырылған құтқару құрылымдарын, қажетті көлік пен жабдықтарды трансшекаралық өткізу рәсімдерін жеңілдетуге мүмкіндік береді. Келісім ТМД елдер арасында ядролық авариялар мен оқыс оқиғалар жағдайларында жылдам көмек көрсету жөніндегі ынтымақтастықты дамытуға бағытталған. Мұндай ынтымақтастық ядролық авариялардың салдарын азайту және халықтың денсаулығы мен қоршаған ортаны радиоактивті шығарындылардың әсерінен қорғау үшін қажет. Келісім атом энергиясын бейбіт мақсаттарда пайдалану кезінде ядролық қондырғылардың сақталуы мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуге ықпал ететін болады. Бұл заң жобасы ТМД-ға қатысушы мемлекеттер ынтымақтастығының жалпы қағидаттарын міндетті талаптарды белгілеу және қолдану кезінде ядролық және радиациялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету басымдығын сәйкестендіру, сынаптау жүйелерінің және кодтау жүйелерінің бірлігін қамтамасыз етуді сәйкестікті бағалаудың міндеттілігін бекітеді. Заң жобасында ТМД елдері ядролық апат кезінде бір-біріне қалай жедел көмек ұсынатындығы тайға таңба басқандай етіп жазылған. Кез келген мемлекет құжаттың тәжірибеде қолданылмаған қалағанымен апат айтып келмейді. Оқыс оқиғаға дайын болу шарт. Парламент мәжілісінің жалпы отырысында Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы кедендік тексеруге қатысты заң жобасы да мақұлданды. Келісімге Армения Республикасы қосылғандықтан құжатта өзгерістер бар. Солардың бірі трансшекаралық нарықтардағы жалпы қағидаларының бұзылуы туралы өтініштерді қарау, тергеу жүргізу кезінде құпия ақпаратты жария еткен үшін жауапкершілікке тарту. Осы хаттамамен құпия ақпаратты қорғау тәртібі туралы келісімге Армения Республикасы қосылады. Келісімнің күші Еуразиялық экономикалық комиссияға және тараптардың мемлекеттік органдарына олар бәсекелестіктің бірыңғай қағидаларының сақталуын бақылауды жүзеге асырған кезде ғана қолданылады. Түсіндіріп беріңізші, осы келісім шеңберінде ақпараттың құпиялылығы жалпы қалай қамтамасыз етіледі? Арменияның өкілетті орган, оларға қазір құпия ақпаратымыз жұмыста пайдаланатқан қол жетімді емес. Екіншіден, мысалы, әрбір ұлттың азаматтары комиссияға жұмысқа келгенде, олар енді халықаралық жұмысшылар болып есептеледі. Жұмысқа орналасқанда бірден бір құжат береді, оларға қол қояды. Сол себепте олар осы құпия ақпаратты заңсыз жария жасаса, бәрібір оларға жазаға тартылмаймыз біздер. Жауапкершілікке. Себебі әрбір қызметкер жауапкершілігі осы ұлттық, өзінің ұлттық заңнамасына сәйкес тартылады. Мына келісім шартты сіздер қолдасаңыз, Армения осы келісім шартқа қосылады. Олар заңсыз таратса осы құпия ақпаратты олар жазаға тартылады. Осылайша, Армения Республикасы да бәсекелестіктің бірыңғай қағидаларын бақылау кезінде құпия ақпаратты сақтауға міндеттеледі. Еуразиялық экономикалық комиссияға Еуразиялық экономикалық одақ аумағында бәсекелестікті дамыту бойынша көптеген материалдар келіп түсетіні белгілі. Және түскен материалдардың барлығы бірден құпия сипатта болмайтынына
болмайтын шығар. Қандай мәліметтер және материалдарға келісімнің күші қолданылатынын нақтылап айтып берсеңіз. Ол әрине жаңа құжаттардың, ақпараттың иесіне байланысты. Иесі өзі қалай айтады, солай құжаттарды құпия алады. Ол деген ішінде банктық ақпарат, салық ақпарат, коммерция ақпарат, жеке және жаңа тұлғалардың дербес деректері. Тағы бір жаңалық. Қазақстанда жемқорларға өлім жазасы қолданылмайтын болды. Тек соғыс жағдайында аса ауыр қылмыс жасағандар өлім жазасына кесіледі. Жалпы осы аптадағы мәжіліс отырысында 17 заң жобасы қаралып, мақұлданды. 6-шы шақырылымның 6-шы сессиясында депутаттардың көтерген жүгі ауыр болды десек, әсіре артық айтқандық емес. Пандемия жағдайында жұмысын жалғастырған халық қалаулылары елдің еңсесін тіктеу үшін экономиканы қалпына келтіру, ұлт саулығына қатысты. Өзгеде бір қанша әлеуметтік заң жобаларын түзетіп, өзгертіп мақұлдады. Мәжіліс кезет бағдарламасында біз әр апта сайын елді елең еткізер жаңалығы бар құжаттар жайлы депутаттармен сұхбат құрып жүрміз. Бүгін солар ең маңызды дегендерін топтастырып, назарларыңызға сұнбақпыз. Экранға зер салайық. Мемлекет әрдайым бюджеттің басым бөлігін әлеуметтік шығындарға жұмсайды. Мәжіліс депутаттары осы сессияда биылғы жылдың бюджетін нақтылау және алдағы 3 жылға арналған бюджет жобаларын мақұлдады. Бұл жолы да оның 50.4% әлеуметтік қажеттіліктердің үлесінде. Бүгінгі пандемия жағдайында 3 жылдық қазына қаржысының 5.1 триллион теңгесі денсаулық сақтау жүйесіне бағытталған. Тәж-тажалы келіп әлемді аласапыран қылғалы дәл осы сала басты назарда. Бюджетте қаламен қоса ауылдың да жағдайы қарастырылды. Мемлекет басшысы ауылдық елді мекендердің барлығын фельдшерлік акушерлік пунктпен дәрігерлік амбулаторияны қамтамасыз етіп тапсырған болатын. Ауылдық елді мекендердегі азаматтарға медициналық көмек көрсетудің сапасын арттыру деген сөз. Ал енді осы пандемия жағдайында шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау үшін жеңілдетілген несие беру туралы да президент тапсырған болатын. Кәсіпкерлікті қолдау туралы бағдарлама бар. Сол бағдарлама аясында 66 миллиард теңге бөлініп отыр. Яғни кәсіпкерлер несие алса, оны жаңағы жартысын, несиенің пайызын мемлекет қайтарып береді. Кәсіпкерлерге басқа да көмектер көрсетуге. 3 жылдық бюджетте білім саласының көсегесін көгертуге 5.2 триллион теңге қарастырылған. Оның 3.5 триллион теңге қаржысы президент тапсырмасымен ұстаздардың жалақысын көтеруге жұмсалмақ. Бөлінген қаражат текке жұмсалмай, ол білім сапасымен ақталса игі. Мәжіліс депутаттары осы сессияда өздері бастамашылық еткен білім мәселелері туралы заң жобасын да мақұлдады. Мәжіліс төрағасы бұл құжат негізінде білім ошақтары осы заманға сай еркін, ашық әрі сапалы жұмыс жасайтын айтқан болатын. Келер жылдан бастап жоғары оқу орындары жеке үлгідегі дипломдар бере бастайды. Жоғары оқу орындарына автономиялық басқару дербестігі, біз осы мәжілісте осы мәселені қарастырып, осыған байланысты заң қабылдағанбыз. Кейбір нормаларды біз тағы қарастырып жатырмыз қосымша. Бейіндік пәндер бойынша, мына мамандығы бойынша, сабақтар бойынша мүмкін олар тестілеу де қажет болатын шығар. Халықтың тұрмысын түзеу мемлекет саясатының негізгі бағыты болғандықтан әлеуметтік бағдарламалардың жүзеге асырылуын заңнамалық қамту міндет. Мәжілістегі әлеуметтік мәдени даму комитеті 5 жылда 61 заң жобасын қарап мақұлдаған. Ел ішінде қызу талқыланған заң жобаларының бірі денсаулық кодексі. Оған енгізілген өзгерістерге тоқталып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз. Биылғы жылы қабылданған кодекс әрине көп нәрсені анықтап, ары қарай жетілдіруге өзінің нормалары арқылы сондай бір жағдайды жасадық. Соның ішінде бір нормасын айтайын. Бұрын аналар 3 жасқа жетпеген балалармен ғана ауруханада бірге жатып, соның жаңағындай бюллетень алып жүретін. Ендігі мына кодексте сол мерзім 5 жасқа дейін созылды. Осы жерде жастарға қатысты бұрын темекі сату, арақ шарап сату 18 жастан рұқсат берілсе, енді сол 21 жасқа дейін ұзартылды. Бүгін вакцина ол енді міндетті түрде болғанмен емес, ол вакцина жаңағыдай әр адам өзінің шешімі бойынша болады. Кей жағдайларда вакцинаны қабылдауға жаңағы медициналық көрсеткіштер келмейді. Сондай нәрсені байқайтын болады болашақта. Бүгінгі күнде медицина ғылымын дамытуға қаншама проблемалар туындап отыр.
осы кодексі, соның барлығын жан-жақты қамтуға біз тырыстық. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен 2021 жылдан бастап зейнетақы қорында шекті мөлшерден асатын жинақтары бар қазақстандықтар өз қаржыларын қажетіне жаратуға алатын болады. Парламент тиісті заңды қабылдап та қойды. Біріншіден айтатын төменгі шегі ол үкіметтің өзі төменгі шегін бекітеді. Біріншіден. Ол негізінде күрделі механизм. Өзіңіз білесіңіз, ол үш бағыты. Бірінші ол үй алу, екінші емделу, үшінші сол инвестициялық компанияларға беру. Содан бір табыс табу үшін. Ол бір. Екіншісі, ол төменгі шегі әр адамның жасына қарай уже белгілеген. Мысалы, 30 жастағы кісі 2 миллионның қарамағында төмендегі шегі бар. Мысалы, 2 миллиондай. Мысалы, 55 жастағы 5,5 миллиондай төменгі шегі. Екіншісі, зейнетке шыққан кісілер, олар өздерін жинақтаған қаражаттарын 50%-ға шейін мүмкіндік бар пайдалануға. Зейнетақы қорының салымшылары қаржысын қалай алады, оларға қандай талаптар қойылады? Жалпы ақша олардың қолына берілмейтін шығар, иә? Ол қаражат қолға алынбайды. Қазір үкіметтің тарапынан операторды белгілейді. Оны қазір өздері белгілеп жатыр. Қазір қарастырылып жатыр. Үкіметте Жилстройбанкты мүмкін соны оператор қылатын шығар. Оның себебі көп себептері бар. Біріншіден ол қорғау. Екіншісі қаражаттан пайда таппау. Себебі комиссиясы бар дегендей бар, процент деген бар, сондай болмау керек. Халық өмірін жеңілдетуге сеп болатын заң жобаларының тағы бірі жол жүрісіне қатысты. Мәжіліс депутаттары жуырда ғана өздері әзірлеген құжатты мақұлдады. Оған сай енді көлік тізгіндегендер жүргізушілер куәлігімен техникалық құжатты өзімен бірге алып жүрмейді. Өткен жылы 2019 жылы мемлекет басшысы ұлттық кеңестің отырысында осындай тапсырма берген. Бұл нормалар аса қоғамға ешқандай қауіп түрігі биік емес, көп емес нормаларды не үшін қолданамыз деп. Содан кейін біз депутаттар осы заңдардың бәрін қарап, қайта қарап, зерттеп оны. Расында бұл норманың қазіргі кезінде бұл норманың қолдануға ешқандай қажеттілікті жоқ деп санады. Бүкіл процестер қазір цифрландырған. Әрбір полицейскейде өзінің қолында планшеті бар. Ол планшет арқылы, ол бүгіл интернет арқылы бүгіл мемлекеттік дерек қорқордарына кіріп, бүкіл сөйнелерді, мәліметтерді көруге мүмкіншілігі бар. Асығып құжаттарын үйде тасып кеңгізге кезде болған оқиғалар үшін, тіпті тек осы 2020 жылдың ішінде 14 мың астам адамға айыппұл салынған. Айыппұл. Ал жай әкімшілік тәртіппен ескерту жасалған солармен бірге санасақ, 133 мыңнан астам адам жауапкершілікке тартылған. Жалпы бұл ереже шетелдік азаматтарға қатысты болады ма? Ішкі істер базасында тек қана Қазақстанда берілген куәліктердің несі үлгісі бар, деректері бар. Фотосымен, жағы бүкіл несімен тек қана Қазақстанда берілген құжаттардың данныйлары бар. Ал енді, мысалы, жүргізуші шетел мемлекеттің азаматы болса, оның құжаттары біздің базамызда болмайды. Сондықтан, сондай жүргізушілерге документтерін өзімен бірге алып жүру керек. Шетелдік жүргізушілерге жаңағы әкімшілік жауапкершілік сақтанады. Бұл сессия барысында мәжіліс депутаттары президенттің жолдауда айтқан тапсырмаларын орындау үшін экологиялық кодекс, туристік қызмет, бұқаралық спорт туралы заң жобаларында қарап мақұлдады. Елімізде парламентаризм институты құрылды. Президент тапсырмасымен өз жұмысын бастаған құрылымның мақсаты заңнамалық жұмыстың тиімділігін арттыру, оны дамытудың ғылыми тұжырымдамаларын әзірлеу арқылы парламентаризмді дамыту. Мұнда депутаттық корпуспен бірге үкіметтік нұсқаларға баламалы заңнамалық нормалар әзірленеді. Сондай-ақ, институт заңнаманы жетілдіру бойынша ұсыныстары әзірлеу, дамыған шетелдер парламентшілерінің тәжірибесін зерделеу үшін қоғамда әлеуметтік және сараптамалық
анықтамалық сауалнамалар жүргізетін болады. Алдағы кезеңде жаңа құрылым мемлекеттік тіркеу рәсімінен өтіп, оның жарғысы бекітіледі. Институттың қызметі қосымша қаржылық шығындарды талап етпейді. Өйткені ол көзделген бюджеттік шығыстар шеңберінде жүзеге асырылады. Мәжіліс төрағасының орынбасары Гүлмира Исимбаева бейнеконференция форматында өткен Орталық Азия мемлекеттерінің көшбасшы әйелдер кеңесін құру жөніндегі алғашқы кездесуіне қатысты. Ол көшбасшы әйелдер кеңесін құру идеясын қолдай отырып, мұндай ұйымның әсіресе коронавирус пандемиясы кезеңінде өзектілігі мен қажеттілігін атап өтті. Кездесу барысында Орталық Азия мемлекеттері үшін саяси, экономикалық және әлеуметтік маңыздылығы тұрғысынан кеңес жұмысының болашағы мен басымдықтары туралы сөз болды. Сондай-ақ мәжіліс төрағасының орынбасары Қазақстанда тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап гендерлік саясат мәселелері елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ерекше назарында болғанын айтып, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес тұңғыш рет әйелдер мен жастарға арналған партиялық тізімдегі 30% квота туралы заңнамалық норма енгізілгеніне тоқталды. Саяси партиялардың бағдарламалық құжаттарындағы гендерлік квоталарды заңды түрде реттелген. Ондағы әйелдер үлесі 33-57%-ке дейін. Форумды Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан парламентшілері мен мемлекеттік қызметкерлеріне арналған Орталық Азия үшін превентивті дипломатияның аймақтық орталығы және Біріккен Ұлттар ұйымының даму бағдарламасы ұйымдастырды. Өмір тынысына өзгерістер енгізетін жаңа заң жобалары туралы бүгінге айтарымыз осы. Қоғамды мазалайтын өзге де өзекті мәселелер депутаттардың басты назарында екендігін еске саламыз. Түйіні тарқатылмаған түйткілдеріңіз болса, жазыңыздар. Бағдарламамызды әлеуметтік желілерден де көріп, пікір қалдырыңыздар. Мәжіліс кезетте жүздескенше.